бүгінгі таңда Алматы ауданында халық қатысатын бюджет бағдарламасы аясында 50 аулаларды абаттандыру жүргізілмекші. Соның ішінде бүгін 1-ші маусым балаларды қорғау күніне арнап ауданымызда 7 аула ашылуда. Және де 100 аулада қалпына келтіру жұмыстары жүргізіледі деп жоспарлануда биылғы жылы. Бүгін 1-ші маусым халықаралық балаларды қорғау күні. Барлық аудан тұрғындары мен аудан қонақтарын осы мерекелі күнмен құттықтаймын. Всех с праздником. Спасибо большое городу, что устроили такой праздник. Сделали такую шикарную детскую площадку. Дети – это наше будущее. И всегда это важно создавать для нас и самих. Спасибо большое. Бүгінгі мерекеміз құтты болсын, балаларды қорғау күні құтты болсын. Осы балапандарымыз бақытты болсын. Әкімшілікке үлкен рахмет. Мынандай балаларды қорғау күніне арналған мерекеге арнап, ойын алаңын ашып беріп жатыр. Осыны тұрғындарын құттықтаймын бүгінгі мерекемен. Дендері сау болсын балапандарымыз, үлкен азамат болып, биік-биік белестерден көріне берсін.